Сәлеметсіздер ме? Мен Шығыс Қазақстан облысы, Үржар ауданы, Қызылту ауылы, Кішкенетау орта мектеп бақшасының 10-сынып оқушысы Тілеуберген Жұлдыз. Жалпы, сіздерге өзімнің үш жақсы және де үш жаман қасиеттерімді айта кететін болсам, жақсы қасиеттерім: шығармашыл болғанды жақсы көремін, яғни сурет салғанды ұнатамын, өлең шығарамын, сонымен қатар спортпен шұғылданғанды жақсы көремін. Алға қойған мақсаттарыма қарай ұмтыламын, ортада өзімнің ойымды ашық жеткізе аламын. Жаман қасиеттерім: қырсықпын, шыдамсызбын және де таңдау жасағанды ұнатпаймын. Жалпы, менің бұл сайысқа қатысудағы мақсатым және де себебім неде? Бұл сайысқа қатысудағы негізгі мақсатым және де себебім: келесі жылы 11 сынып оқушысы және де мектеп түлегі атанамын. Болашақ мамандығым — программист болу. Қазірден бастап осы өзімнің мамандығыма қарай қадам басқым келеді және де Python программалау тілін толықтай меңгеріп, жақсы программистердің бірі болғым келеді.